Коронавирус Қытайдың барлық аумағына таралды. Бұл туралы Рейтер ақпарат агенттігі хабарлады. Соңғы мәліметке қарағанда жұқпалы аурудан 170 адам көз жұмып, 7711 адам жұқтырған. Аурудан негізінен 60 миллион тұрғыны бар Хубэй провинциясының тұрғындары қайтыс болған. Бірақ Қытайдан өзге мемлекеттерде індеттен әзірге ешкім опат болған жоқ. Қазірге дейін вирус әлемнің 15 елінің азаматтарынан анықталғаны белгілі болды. Сарапшылар коронавирустың адамнан адамға жұғуы мен вирустың өзгеріске ұшырау ықтималдығы алаңдатылып отырған айтады. Біз вирустың өзгеріске ұшырауына жол бермеуіміз керек. Егер мұндай жағдай бола қалса, онда көп мәселе туындайды. Сондықтан мұны назардан шығармауымыз керек деп ойлаймын. Ал соңғы мәліметке қарағанда Филиппинде де бір адамның коронавирусқа шалдыққаны белгілі болды. Қауіпті дерт қаңтардың 21 күні Ухань қаласынан келген 38 жастағы қытайлықтан анықталды. Еске сала кетейік, қазір коронавирусқа байланысты әлемнің барлық елінде қауіпсіздік шаралары күшейтілген.